Жаңадан салынған жолдар жарамсыз болып шықты. Алматыда көшелерге құбыр жүргізген мердігер компаниялар қазған жерлеріне жаңадан асфальт салғанмен онысы ойдым-ойдым болып қалған. Қала әкімдігі жұмысына салғырт қараған сол компанияларға көшелерді қайтадан жөндетіп әлек. Тіпті тағы бір жол жөндеуші компания сапасыз жұмысы үшін лицензиядан айырылған. Видите, как они плохо лежат. Там вот везде трещи, это щели. Там вот лежит это прокопана сква, это как вот траншея. Нина Ажидың ауласының дәлергесі осылай топырағы қопарлып жатыр. Мұнда негізі су құбыры жүргізілуі керек болған. Бірақ жұмыс уақытлы бітпей, күздің қара суығында әлі созылуда. Қазылған жердің ішіне кейде су толып, жауынды күні төңіректі шалшыққа айналдыратын болған. Машины, шум, грохот. Көліктің гүрлімен ылғи айғай шу тынышымызды алып бітті. Өткенде жаңбыр жауып, маңайдың бәрін топан су басып, ауламызға дейін еніп кетті. Тамыздың ортасында жолды жауып, қазып тастаған еді. Содан бері жөндеп біткен жоқ. Жұмыс жалғасып жатқандықтан мұнда көлік қозғалысы да тоқтаған. Негізі Наурызбай ауданында 2014-2016 жылдар аралығында осындай 72 көшеде жол төсемдерін қайтадан салу керек екен. Бірақ 13 көшеде қазылған жер әлі көмілмеген қалпы жатыр. Қазылған жер көміліп асфальт төселді дегендерінің өзі мынадай күйде. Жергілікті тұрғындар жап жаңа асфальттардан 134 ойықты санап шығыпты. Қала әкімдігі сол сапасыз жолдар үшін мердігерлерді жазалай бастады. Да, бывали случаи. Я жол төсемдерінің қайтадан опырылып жатқан сәттері болды. Төселген жолдардың сапалы жасалғандығын арнайы мекемеміз тексеріп алады. Кемшілік жіберген компаниялар қайтадан өз қаражаттарына жөндейді. Талап бойынша олар жалпы жасалған дүниенің сапасына 2 жыл жауапты. Жол салу жұмыстары сапасыз атқарылғандықтан Қалқаман ықшамауданындағы Нұрпейісов және Аспандияров көшелерімен жүру мүмкін болмай қалыпты. Оған жауапты Нұржол строй серіктестігі әкімдіктің шешімімен лицензиясынан айырылған. Енді ол мердігер жол жөндеу жұмыстарына мүлде жоламайтын болады. Ербол Тұрмет, Марат Мұхамеджанов, КТК, Алматы.